Астанада Азербайжанның мемлекет қайраткері Гейдар Алиевтің музей аудиториясы ашылды. Мұнда көрнекті тұлғаның қолжазбалары, оның мемлекеттік қызметі туралы кітаптар, түркі халықтарының тарихы мен мәдениеті туралы еңбектер қойылған. Сонымен қатар көрменің экспозициясын еліміздегі Азербайжан елшілігі ұсынған фотосуреттер де толықтырып тұр. Heydar Aliyev әлемге танымал саясаткер, оның қажырлы өмір жолы, қоғамдық саяси қызметі Әзербайжан тарихында маңызды орын алады. Heydar Aliyevтің өскелең ұрпаққа мұра етіп қалдырған еңбектері де аз емес. Заманауи Әзербайжанның ірі саяси тұлғалардың бірін ескерсек, әрине Heydar Aliyevтің мынау сәтті қарым-қатынастарға, яғни Қазақ-Азербайжан, сонымен қатар көп жақты Қазақ-Азербайжан қарым-қатынастарда оның ықпалы да рөлі өте үлкен. Өзіңіздер жақсы білесіздер, осы кабинетпен бірге қоса, біздің Астана қаламызда, елордамызда үлкен әдемі көшелердің бірі Heydar Aliyevтің атын алып отыр. Heydar Aliyevтің ең бірінші алдына қойған міндеті Әзербайжан халқының мемлекетінің тәуелсіздігін тұғырлы ету болатын. Ол арманына жетті. Ұлт көсемі тек саясатта ғана емес, сонымен қатар Әзербайжан әдебиетіне де көп еңбек сіңірді. Қазақстан мен Әзербайжанның арасында көп дәуірлерден бері рухани байланыстар өзінің жалғасын тауып келе жатыр. Осы күндерде де тәуелсіздік алғаннан бері сол арада қарым-қатынас рухани салада, мәдениет саласында, оның ішінде мына ғылым саласында өз жан-жақты өрісін кеңейтіп отыр. Өз басым сол Әзербайжан әдебиетін зерттеумен шұғылданып келе жатырмын. Сонда көзіміздің жеткені бұлардың ұлттық лидері Heydar Aliyevтің сіңірген еңбегін зор ұшан теңіз екендігіне айқын көзіміз жетті. Қайраткер тұлғаның жүріп өткен жолы, әрбір жасампаз әрекеті бүгінде зайырлы мемлекетке айналған Әзербайжан халқының тәуелсіздігін нығайтуға қызмет етті. Ал Heydar Aliyevтің музей аудиториясы Қазақстан мен Әзербайжан мемлекетінің ұзақ жылғы іргесі үзілмеген берік достығының айғағындай. Erlan Шаншархан Маратбаев, Хабар 24, Астана.